Кеш интерканалында яңалықлар топшыруы. Студияда Альбина Вәлиева бүгінгі шарылышының төп темалары. Туған яқтан жылы сәлем. Қазылар, түзіліш материалары, ұн, хаминді ризық әзірледік. Гуманитар ердем Лисичан хам Рубежны шахарларына борып жетем. Хәрбилерге яңа ел бүлегі. Бұл бүлеклеріні мотор тартмаларға тұтырып, Россия Дәулет Думасы депутаты Ойдар Мечин ердеме белән махсус хәрби операция зонасына гуманитар йөк җибәрелде. 30-дан артык төр эчемлек. Без илген пешергән пироглар, пирожкилар. Берегине клубы вәкилләре халыкара чәй көнен билгеләп үттеләр. Яңа елда беркем дә бәйрәмсез калмаска тиеш. Менә бүген җомга көннәр без инде кайнадан килеп, менә балаларга генә булса күчтенә чап килергә булдык инде. Кыш бабай бул акциясе дәвам итә. Гуманитар ердем Лисичан һәм Рубежны шәһәрләренә барып җитә бу юлы йөк машинасында Ромил Мулин да бара. Түбән Кама мэрының максаты солдатлар белән очрашып, андагы хәлләрне үз күзләре белән күрү һәм киләчәктә әлеге эшне дәвам итү. Копшик-копшик он түзіліш материалары генераторлар 40 тонны гуманитар йөк Лисичанск һәм Рубежны шәһәрләренә барып җитә. Безне онытмауыгыз өчен рәхмәт. Мондый ярдәм бик кирәк ди хәрбиләр. Рамил Мулин солдатларга туган як сәламнәрен җиткерә. Самое важное восстановление, самое важное сделать все, чтобы мирная жизнь вернулась в города, люди работали и ощущали себя частью нашей большой страны, поэтому дальше будем вместе работать. Большое спасибо, Роман Харович. Победа будет за нами, мы победим. Мы здесь навсегда, мы здесь до конца. Гуманитар йөк Түбән Кама халкы ярдәме белән җыйылган. Булар төзелеш материаллары, хуҗалык әйберләре, медицина кирәк-яраклары. Гомуми бәясе 10 миллион сум. Бу юл сәфәргә 2 машина чыгам. Юл җиңелләрдән булмый, фурына этәргә дә туры килә. Җиһазлар, төзелеш материаллары, ун, һәм инде ризык әзерләдек. Һәм инде кирәкле җиһазлар да монда килгән. Бу инде безнең шушы Рубежный Лисичанск һәм андагы булган Луганскида булган полкларга ярдәм йөзенә китерә торган була. Икенче машина безнең инде Донецк Юнешнда бара торган була. Монда инде безнең шушы 430-нче полкта булган егетләрнең соравы буенча без инде махсус шулай ук җиһазлар, төзелеш материаллары һәм инде урыннарны көйләргә кирәкле махсус материал. 3 көнлек сәфәр кысаларында Рамил Мулин солдатлар белән аралашып, хәлләрен белешә, шулай ук җирле халык белән дә очраша. Йортларны тәртипкә китерергә, шулай ук социаль объектларны төзекләндерергә, төзелеш материаллары тапшыра. Киләчәктә әлеге эшне дәвам итәргә вәгъдә бирә. Гүлия Нигматуллина, НТР яңалыклары. Хәрбиләргә яңа ел күчтәнеше 38-нче лицей укучылары махсус хәрби операциядә катнашучылар өчен азык-төлек җыелмалары әзерли. Анда озак саклана торган продуктлар, чәй, кәнфит, бавырсак, вафли, тиз әзерләнә торган ботқалар, котлау хатлары да бар. Балалар аларны шундук тартмаларга тутыралар, посылкаларны бәйрәмчә бизиләр һәм йөк машиналарына ташыйлар. Гуманитар ярдәм җибәрүдә Россия Дәүләт Думасы депутаты Ойдар Мечин ярдәм күрсәтә. Бүген өч транспорт ерак юлга кузгалды. Ата-аналар, укучылар, укытучылар ярдәмендә яңа ел бүләге әзерләдек. Бу бүләкләрне мотор тартмаларга тутырып, ватаныбызны саклаучылар өчен юллыйбыз. Бу бүләкләр аларга шатлык истәсен, һәм инде җиңүгә өмет истәсен дип өметләнеп калабыз. Алар исән-имин әйләнеп кайтсыннар дип аларны көтеп калабыз. Түбән Камның тикшерү комитеты балалар бакчасында яшь тә 7 айлық сабыйның пешу факты буенча җинаять эше кузгаткан. Әлеге эш прокуратура карамагында. Исегезгә төшерәм, күңелсез хәл 2 ноябрь көне 82-нче балалар бакчасында булган. Тәрбиячеләр кышыкны юга, йокларга яткырганнар. Торуга сабыйның арт саны пешкән иде. Зыян күрүшене хастаханәгә яткыралар. Ни сәбәпле кыз баланың тәнендә җәрәхәтләр барлыкка килгән? Бу эштә кем гаепле? Хәзер әлеге сорауларга белгечләр җавап эзли.
Сезнан дәсілер яңалықларығыз, ұртақлашыр қабарларығыз болса, шалтыратығыз, язығыз, келігіз біздің WhatsApp номері 8-917-9-76-077. Он 15 декабрь холығара шейкіні көпләр яратып іші атырған ішімлікнің бірнеше түрін бүгін Красный Ключ бестесіндегі Мирас Мәдениет йыртында ауыз еті болды. Берегіне пенсионерлар клубы векілері шейкініне бағышылап көргезме ұйыштырдылар. Өзлері білен күштәнішлерді алып келділер. Бұл хақта алдағы материалда. Башта қойнар су сала, аннары 5-6 минут қоплап тұра. Земфира Рахимова татар шейіп пішіру сірлері білен ұртақлаша. Әби бабайлар үләнердің шифасын іліктен білгеннер. Дарулар болмаған вақытта да шейден фойда көргеннерді мұқтарым шахардаш. Берегини клубы жетекшісі матурға дәт бойынша үлкенлеріні елда бір табын артына жия. Тек шей ішкенде ең мұхимы үстел мол болырға тиежді хатын қыз. Біз шей кіне түгіл, шей қырына біздің әлі. Бүтіні бізді әшкізі біз үйден пішірген пироклар, пирашкилар, шек-шеклер, құш тілдері барысында біз бінде алып келдік. Хайыр шей бейрәмі болмасқа да мүмкін еді. Красный Ключ бестесінде от сөне. Ләкин тапқыр үлкеннер юғалып қалмай. Шем қабызалар, жырмынға да орын табыла. Қора, ешіл, қызыл түсі дейсің мәм. Көргезмәді көплер юратып іше тұрған ішімлікнің 30-дан артық түрі тәғдім етілі. Бейрәмні қолы қара шей күніне бағыштылар. Гүлген Иғматуллина, Максим Липин, НТР Яңалықтары. Әкеті геройының қопшығы күннен күн зұрая Интермедиа холдинга ұйыштырған қыш бабай бұл акциясіне Ярулинар ғойлесі де қушылды. Олар қойынлы ауылынан келгеннер. Шыршы остында баларға ойыншықлар, елғыз үлкеннер үшін темтімнар қойдылар. Яңа ел олдынан біздің тылсымшы жиылған күштенешлеріні мұқтаж болған шәһәрдәшлерге тораташақ. Бүләкләр Химиклар проспектындағы 64А адресі бойынша қабыл етіле. Изгі іште тілегі болған һәр кім қатнаша ала. Мына бүгін жұмыла күннәр біз енді қайындан келіп, мына балаларға әзгіне болса күштенеш әпкерге болдық енді жұмыла күннәріне. Бұл күштенешілер енді кімнедір сүйіндірсе, біз бік шат болыр еқ. Әқалған кішілерге енді әйтесі келе енді келесі яңа айыларда есенлік саулық болсын, исамы мүхімінді соғышлар бітсін енді. Хәзірге минутларда Түбенкамда бірінші яңайыл мейданшығы ошылышы бара. Ғойля паркындағы ұрман гүзәлі олы күлі түслерге көмілді. Шәхірдешілеріні театраләштірілген томаша жүр бейулер күті. Әйтірге керек бұйыл Түбенкамда 8 шыршы мейданшығы үшлейшек. 21 декабрь күні Шыник скверында бейрем ұзашақ. 22-сі шәхір халқын хәм қунақларыны Велике паркында күтіп қалалар. 24 декабрьда Ғабдулла Тоқай есіміндегі паркта Қыш бабай резиденциясы шли башлы. 25 декабрь күні бейрем шаралары Құяшлы Олан паркында, 27-сі Лимаев мейданда, 28-сі Нефтехимиклар паркында ұзашақ. 29 декабрьда Түбенкамларны Кама Яры бойына шақыралар. Яңалықлардан соң бір-бірімізге яқынырақ болайық тапшыруын қарарға тәғзім етебіз. Программаның олы барушысы Соли Хазрет Ибрахимов инвалидлар жәмғиетінде қонақта болды. Резиде Хайнецк ұйышма ішенлігі білен таныштыра. Физик мүмкіндіктері шекілі шәһәрдәшлер спорт білен шұғылданалар. Шаңғыда ашу, йүгіру, шахмат. Ел дәуамында 19 шарада қатнашалар. Хәзір ұйышмаға 1000-ге яқын кіші йөри. Келесі ке, әлі 27-ші елғалар да бар. Әлхамдулиллахи, есен саулар. Әйе. Но бұйыл 60 кіші біздің естественный өбіл деп айтамыз. Кімдір көшіп кетті, кімдір енді өліп кетті. Міне шуңа күрә бізде кіші шул 940-қа. Но біз келген кішіні барысында ұшатқа қоябыз. Біздің тіркеле тұрған дәфтеріміз бар. Аларның заявлений жазалар. Мен хауадан алып аларыны мында қоя алмаймын. Әгер сізге яңалық ұшасса, ейсе көрмей қалсағыз, біздің тапшыру кешкі 11-де хамертенгі сағат 6-да қобатлап көрсетілі. Шығарылышлар ВКонтакте шілтеріндегі Татар Лайф аккаунтында да орнаштырылы бара. Бүгінгі мінешулар, яларыз көңілі хам, файдалы ұссан.
Thank you.